Арқалықтың тірлігі бокситке бағынышты емес, сондықтан қазба кенінің сарқылуы қала тұрмысын тоқыратпайды. Инвестиция және даму вице-министрі Альберт Рау Арқалық қаласына сапарында осындай пікір білдірді. Вице-министр сапар барысында Торғай боксит кен басқармасының ұжымымен кездесті. Кәсіпорынның бүгінгі тыныс-тірлігі мен алдағы жоспар жобаларымен танысты. Елбасы жолдауында айтылған тапсырмаларға да тоқталды. Мұнан соң бірнеше әлеуметтік нысандарды аралап көрді. Шағын және орта бизнестің даму барысы да назардан тыс қалған жоқ. Қаладағы жылына 300 миллионнан астам жұмыртқа өндіретін құс фабрикасында болды. Сапар соңында қала тұрғындарымен кездесіп, арқалықтың келешегі жайлы әңгімеледі. Біріншіден, арқалықтың құлдырау кезеңі көп кейінде қалды. Қазір бұл мәселе күн тәртібінен түсті. Дегенмен бір орында тұрмай, экономикалық дамуды қамтамасыз етуіміз қажет. Боксит кен басқармасы ұжымымен кездесуіміздің себебі осы. Кен сарқылғанымен өндірістік құрылым сақталады. Оны біз жаңа қазба орындарын игеруге, арқалықтың қатты сазынан отқа төзімді кірпіш шығаруға пайдалануға тиіспіз. Сонымен қатар шағын және орта бизнесті дамыту жұмысы да жалғаса береді.